Теңсіздіктер тақырыбы бізде бұл тест кітапшасында ең көп кездесетін тақырып. Яғни бұл теңсіздік, тригонометриялық, логарифмдік теңсіздіктер, модульдік, квадрат теңсіздіктер енді көп қой. Соған байланысты жалпы теңсіздіктер өте көп келеді. Өйткені бұда вариантпен тексеретін мүмкіндіктер болады, бірақ ол вариантпен тексеру ол тиімсіз жол болып табылады. Себебі неге? Өйткені ол теңсіздіктер бірнеше жауаптар болады, қиылысу аралықтар болады деген сияқты. Ал мына біз бөлімге бөліп қойдық қой. Қарапайым және екі айнымалы, рационал, иррационал, квадрат, модульдік және практика. Тура алдыңғы теңдеулер деген тақырыпқа қатты ұқсайды. Тек сол теңдеуді біздің теңдеу деген, яғни мұнда тең қойып отырдық қой, енді дәл солардың орнына біз теңсіздіктегі мынандай бір амалдарды қойып отыратын боламыз. Сонымен бастайық. Бізде ең алғашқы қарапайым және иррационал, рационал теңдеулер, теңсіздіктер. Енді бізде алдыңғы теңдеулер деген тақырыптағыдай А, В деген формулалық сандарды алып қатты бас қатыртпайық, себебі сіздер уже білесіздер оның нақты не екенін. Бұл жолмен мысалдармен есептің негізгі теориясын мысалдар алу арқылы түсіндіруді жөн көрдім. Бізде ең қарапайым теңсіздіктер мынау. X-дің дәрежесі 1-ге тең, бір ғана айнымалысы бар. Жалпы осындай теңсіздік шешеміз. Білетіндеріңіз бар, білмейтіндеріңіз бар. Жалпы мынандай теңсіздік берілгенде жауабын нақты қалай шешеміз, соны жазсам. Жазамыз. Бірінші. Тура теңдеудегідей мына -4-ті +4 қылып өткіземіз. 2x қалады, кішіне тең 4 + 4. Мына 4, мында 4 болып өтті. 2x кішіне тең, кішіне тең деп оқимыз. 4-ке 4 қосақ 8. X тапсақ x кішіне тең 4. Уже мына бізде бір жауап. Жауапта мысалы А нұсқасында өсіп бере салу мүмкін. Бұл уже жауапты белгілейсіз. Енді осыны былай сан өсіне саламыз. Сан өс деген нәрсені білеміз, мындай оңға қарай басылады, 0-ден басылады. 1, 2, 3 кете береді. Дәл сол сияқты мына жақта -1, -2, дәл осылай кете береді. Сан өсінің жалпы оның түсініктемесі бар, оны білесіздер деп есептеймін. Сонда бізде x кішіне тең 4 деген теңсіздікті неде сан өсіне салу үшін сіз бетесті 4-ті белгілейсіз. Енді қарайық. Негізінде былай белгілейді. Мысалы 4-ті бүйтіп белгілейді. Енді қарайық, мынаның астында теңі бар ма, мынаның үшін бояймыз деп есептейді. Оны білесіздер. Қарайық, 4-тен кіші. X-іміз кіші, значит, мына кіші жақты белгілейсіз. Мына кіші жақ неден басталды? Бұл минус шексіз саннан басталды. Бұл нақты қанша сан екенін білмейсіз, сондықтан минус шексіздік деп айтылады, мындай жантайған 8. Ал мына жақ плюс шексіздік деп айтылады. Бізде минус шексіздіктен келеді 4-ке дейін бітеді. Енді мынандай астында теңі бар деген сөз, былай жазамын, минус шексіздіктен 4-ке дейін, 4-ке тік жақша, мынау үтір нүкте, ал шексіздікке ол плюс бола, минус бола, әрқашан жай жақша. Сонда бұл не деген сөз? Мына теңсіздіктің жауабы минус шексіздіктен 4-ке дейін. Яғни тік жақша деген сөз, мұны тік жақша. Тік жақша неге қарап қойдық? Біз мына астына теңге қарап қойдық. Астындағы теңге қарап, мынаның ішінде бояп шықтық. Енді мына нәрсеге мән беруіміз керек. Бұның, яғни минус шексіздіктен басталады, ол минус миллионды қойсақ та, минус 1000-ды қойсақ та, минус 99, 100, 4-ке дейін. Мұнда 0 бар деп есептейік, 1 бар, 2 бар, 3. Бәрін қоя берсек, теңсіздік дұрыс бола береді. 4-ті қойсақ дұрыс болады, уже 4-тен кейінгі санды қойсақ уже дұрыс болмайды. Көрейік, мысалға 2-ні алайық. Минус шексіздіктен 4-ке дейін, минус сандардан 4-ке дейін арасында 2 деген сан бар. 2-ні алып қойық. 2-2-ні көйтеміз 4, 4-тен 4-ті азайтамыз 0. 0 кіші не тең 4-тен дейді. Шында 0 4-тен кіші болады. 2 кіші болу керек, немесе тең болу керек. Ал біздің жағдайда кіші болды, значит ол дұрыс. Яғни 2-ні қойсақ болады. 4-ті қойып, 4-ті қойсақ, 4 көйту 2, 8, 8-ден 4-ті азайтсақ 4 қалады. Сонда 4 кіші не тең 4-тен дейді. Бұл уже дұрыс жауап. 4 кіші емес әрине, бірақ тең. Себебі астында тең бар. Егер мынаның астында тең жоқ болса не болады? Мысалы бізде белгілегенде тең жоқ деп берді. Тура осылай өткізесіз, бөлесіз, бірақ бүкіл теңсіздіктердің астында теңін алып тастап отырасыз. Так, мындағының астын алып тастайық біз. Егер осының астын алып тастасақ, онда сізде мына 4-тің орнын белгілегенде мынандай белгілейсіз, мындай. Қуыс. Бұл қуыс деген сөз, уже мына жақтағы тік жақша емес, бұл жақтағы уже жай жақша тұрады деген сөз. Ал жай жақша деген не деген сөз? Жай жақша мына сан, мына теңсіздіктің жауабы емес, бірақ осы 4-ке дейінгі сандар өсіп кете береді, 0 жауап болады, 1 болады, 2 болады, 3 болады, бірақ 4-тің өзі кірмейді. Себебі неге? Астында тең жоқ. Өйткені 4-ті қойсақ, 4 кіші 4-тен, 4 шынында 4-тен кіші емес қой, 4 тең болады 4-ке. 4 кіші не тең болады 4-ке, осындай болу керек. Мына 2 жауап болады, мына жауап боламайды. Түсінікті ғой, мынау астында тең жоқ болған кезде есептеу барысында сіз мынаны бүйтіп отпайсыз, былайсыз, так 4 тесті қарайық. X-іміз 4-тен кіші.
Енді қарайық, 4-тен үлкен сандар оң жақта, 4-тен кіші сандар сол жақта. Яғни біз x-іміз кіші болғаннан кейін біз сол жақты белгілейміз. Ал сол жақ меншік x-тен 4-ке дейін дейсіз да, былай белгілейсіз. Енді бізде не тұр екен? Мынандай жақша болады. Уже жауапты осылай белгілейсіз. Бұл қарапайым теңсіздік. Иә, теңсіздік шешудің жолы. Енді бізде рационал теңсіздіктер бар, бұларды қалай шешеміз? Бірінші былай жасаймыз. Теңдеудегідей тура үстін теңестіреміз. X минус 3 тең болады 0. Бұл жолы тең деп аламыз. Бірақ теңсіздікті оған мән береміз. X плюс 5 ол тең емес 0-ге. Я мынаған теңестіріп жатырық. И анықталу болысында дәл солай. Жүйені шешеміз. X тең болады нешеге? Минус 3 мұнда плюс 3 болып өтеді. Мұнда X плюс 5 мұнда не болып өтеді? Тең емес минус 5 болып өтеді. Не осы екеу жауап. Енді дәл жауапты бүйтіп қалдырмайды. Теңсіздікте жауап мынандай түрмен беріледі, не болмаса мына түрмен беріледі, не болмаса мына түрмен. Мына үшеуі де жауап болып есептелінеді. Көбінесе мына түрде беретін негізі. Өйткені кітапшада сызып былай белгілеп отпайды. Бірақ бұндай жауаптар кездеседі. Не болса мына екеуі болуы мүмкін. Сіз мына үшеуін де білу керек, себебі 8 варианттықта осы үшеуін де береді. Ал үшеуін біреуін білмесеңіз, уже бір балдан айырыла бересіз. Мынау рационал, яғни бөлшектің астында x болған кезде ол уже міндетті түрде мән беру керек нәрсе болады. Осында екі жауап шықты, енді істейсіз. Енді бұлай сан өзін саласыз, сізде екі жауап бар. Біреу 3, біреу минус 5. Енді қарайтынымызда 3 минус 5 қалай береміз? Минус 5 мұнда жатыр, ал 3 оң сан болғаннан кейін ол оң жағында жатыр. Енді бізге мынаның арасын бүйтіп қуысып белгілемейміз, бұлай сызық орнын белгілеп кете береміз. Енді қараймыз. Бізде таңба аралықтар болу керек, себебі бізде бір ғана не болғаннан кейін, таңба болғаннан кейін. Енді мына нәрсеге мән береміз. 3-тің оң жағынан бір санды аламыз, ал 4 болса, или 5, 10, кез келген ыңғайлы санды аламыз да, нары қоямыз. 4-ті қоямыз. Мысалға, 3-тің оң жағында 4 бар. 4 азайту 3, 1-ге тең, 4 қосу 5, 9-ға тең. 1-ді 9-ға бөлсек, бізде оң сан шығады, значит, мына жақ оң деген сөз. Бізде қандай санды алғанымыз маңызды емес, тек осы аралықта жататын сандарды алсақ болды. Оң. Бізде уже мына екеуі минус 5 пен 3-тің арасынан бір санды алайық, 0-ді алайық. 0, 0. Неше болады? Минус 3 бөлу 5, ол уже минус сан болады. Мына жақта минус сан болады. Минус 6, минус 6, минус 3 қанша болады? Минус 9 болады, минус 6 плюс 5, минус 1 болады. Минус 9-ды минус 1-ге бөлсек, уже плюс сан шығады. Уже бізде бірден мына жақтан бір санды алып қойған кезде плюс шықты ма, уже сразу сіз білесіз, плюс болды, мына минус болады, плюс болады. Егер тағы бір сізде мына жақтан мысалы бір x деген тағы бір сан шықса, мынада минус 7 шықса, мына плюс, так плюс, минус, плюс болды ма, енді келесі мына санды алып қойып керек жоқ, уже минус болады. Өйткені себебі неге мынандай бір ретпен орналасады. Себебі мынандай плюс, плюс, плюс деген ол сирек кездесетін амал. Ол бөлек, ол теңсіздіктерге қатысты, бірақ бөлек нәрсе. Ол жоқ деген нәрселер бар, соған қатысты нәрсе. Яғни таңба аралықты анықтау керек. Теңсіздікте міндетті түрде 2, 3, 4, не болмаса егер жүйе болатын болса, осындай нелерден құрылған 5-6 жауап шығады. 5-6 жауаптың әрқайсысын жеке-жеке үйісіп салып әкеп, осылай бәрін қойып таңба аралықты анықтап, осылай боятын кез келеді. Енді біз таңба аралықты анықтадық, не істейміз? Енді мына таңба қараймыз. 0-ден үлкен дейді. Мына жалпы теңсіздіктің жауабы 0-ден үлкен. 0-ден үлкен болу үшін не болу керек? Сандар міндетті түрде оң болу керек. Оң деген сөз ол таңбасы плюс. Плюс аралықтар, ол мынау аралықтар. Сіз ойлаймаңыз, так 3-тен 10-ға қарай бәрі оң сандар, значит осы жауапты. Жоқ, біз таңба аралық плюс деп қойдық. Плюс аралықтар уже ол оң аралықтар деп есептелінеді. Плюс және плюс аралық. Мысалында 7 деген сан шыққан жоқ, әрине мен просто түсіндіру үшін алдық. Біз екі жауап шыққандығын плюс біреу мұнда. Екі аралықты боядық. Бітті. Енді жауапты мысалы біз жазамыз, енді жауабы жазамыз. Жауабы не болады? Минус шексіздіктен басталады, минус 5-ке дейін. Минус шексіздіктен басталады, минус 5-ке дейін. Так, енді қараймыз, астында тең жоқ, жай жақша, жай жақша. Сөйтемізде бірігу, яғни жалғасы. Мынадан бастап мынаға дейін жауап болып келеді. Және де мынандай бір үзінді болады, бұл аралықтағы сандар жауапқа кірмейді, және 3-тен ары қарай басталады деген сөз. Бірігу, яғни жауаптың жалғасы деген сөз. Union деген ба сөзден шығады ағылшынның. 3 және мұнда стрелканың басына дейін боямыз. Неше болады ол? Плюс шексіздік болады. Уже мына жауап есептің дұрыс жауабы бізде. Кез келген санды алып қараңыз, шынында қойған сандарыңыз 0-ден үлкен болып шығады. Енді бізде көп созбай қалған есептеу барысында көресіздер. Бізде таңба аралықты анықтау, стрелканы қайтып салу және оның аралықтарын қайтып бояуды сіздер үйрендіңіздер. Енді келесі біздегі тақырыптар бар. Так, 2x минус 5. Енді мына екеуінде де бөлшек, екеуінде де 0 тұр. Екеуінде де теңсіздік, екеуінде де цифрлар тұр. Айырмашылық неде? Айырмашылық мынада. Мына x мынаның бөлімінде x бар, мынаның бөлімінде x жоқ. Істейміз осы кезде. Осы кезде мына 3-ті мына 0-ге көбейттік деп есептейміз. Не болмаса, мынаны ала саламыз, болды. Мына астында x жоқ па, керек жоқ бізге.
айнымалысында айнымалы жоқ па, үстін аламыз. 2х минус 5, так, кіші не тең 0-ден. 3-ті мына жаққа көбейттік деп есептейміз, болмаса керек жоқ деп есептейміз. Енді шешеміз. 2х, так, минус 5 плюс 5 болып өтеді. Так, x кіші не тең 5-ке бөлеміз 2,5. Енді саласыз. Так, 2,5 белгілейсіз, так, минус емес. 2,5. Енді қарайық. 2,5-тен x-іміз қандай? Кіші. Кіші деген сөз ғой, кіші не тең, яғни мұнда аралықта. Менші x-тен басталады, өтірнікте x-ке жай жаққа, 2,5-ке тік жақша қоямыз. Уже бұл мына есептің жауабы. Егер бөлшектің бөлімінде x келетін болса, оны міндетті түрде 0-ге тең деп аласыз, үстін 0-ге тең деп аласыз, сөйтесіз екеуінің жауаптарды шығарасыз. Ал мынада ондай қажет етпейді. Себебі неге? Өйткені оның бөлімінде x жоқ. Оған мән бермейсіз. Енді бұл нәрсе түсінікті болса, біз келесі x квадрат минус 25, яғни мынау түбір астында берілген кезде не істейміз, сосын шешейік. Тура теңдеуді шешкенде шешеміз мұнда. Не істейміз? Екі жақты да квадраттаймыз. Так, екі жақты квадраттаймыз. Енді 0-ді квадратсақ, 0-дің өзі болады белгілі, оны просто мен түсінікті болсын жазып жатырмын. Негізі жазып керек жоқ. Мына квадратсақ түбіріме жөліп кетеді. X квадрат минус 25 қалады. Теңсіздігі өзгермейді 0. X квадрат кіші минус 25 плюс 25 болып өтеді. X тең кіші не тең неше болады? Так, екі жақта түбір астын алсақ, плюс минус 5 болады. Енді белгілейміз. Минус 5 плюс 5 таң бір аралықты анықтаймыз. Енді біз жаңа мынада да таң бір аралықты анықтадық, мынада енді анықтап керек жоқ. Осында екі жауаптар шыққанда, үш жауап шыққанда таң бір аралықты анықтау үшін не істейміз? Ең оңай әдісі былай қараймыз. Мына x-қа қараймыз, мына x-қа қараймыз. Екеуінің таңбасы оң ба, уже стрелка жақ оң жақтан басталады. Осы жақтан плюс, минус, плюс деп сразу таңбаны қоямыз. Мынадан бәрінде алып беріп, өйтіп қажет жоқ. Қараймыз. Егер мына жерде x квадрат, мына жерде x тұрса, онда мына x-тің алды теріс болса егер, оған мән бермейсіз. Мына квадратына қарайсыз. Себебі неге? Өйткені мынаның дәрежесінен мынаның алды оң болма, бітті, оңнан белгілейсіз. Егер мынада x квадрат, мынада x куб тұрса, x квадраттың алды теріс, мынаның оң болса, оған қарамайсыз, мынаған қарайсыз. Оң, значит, мына жақта оңнан басталады, стрелка жақтан. Сіздерде алдағы есептерде мынандай бір варианттар келеді. Мынада минус 8, мынада минус 9. Так, қарайсыз, уже мына жақтан бастап белгілейсіз. Плюс, минус, плюс, минус, плюс. Енді мынаған қарайсыз, теңсізге қарап, плюс аралықтарды бойын деп, өйстіп бойып шыға саласыз. Енді бұл сондай бір түсінікті жол. Көптеп есептеп қажет жоқ. Біз жаңа мына есепті шығарып аттық, енді плюс минус 5 шықты. Енді қараймыз. 0-ден кіші аралық. 0-ден кіші аралық бізде қандай аралық ол? Минус сандар ғана 0-ден кіші болады. Мына минус санды бойымыз. Сонда минус 5-тен плюс 5-ке дейін. Енді мынаған қарап тұрып жақшаны белгілейміз. Жақшасы екенде де жай жақша болады екен. Ол уже түбір астының несі шешілді. Түбір астының негізі тағы бір несі бар, шешудің жолы. Мысалға x квадрат, так, минус 25, так, тағы бір айталық, қандай сан бар? Кіші 24-тен. Или, так, осылайлық 24, түбір астында. Сіз бұны шешкенде былай жасайсыз. Так, 24 болмай қалады екен, екі жақты квадраттағында. Мысалы бір 3 дейікші. Екі жақты квадраттайсыз, жойлап. X квадрат минус 25, кіші 3-тің квадрат 9 болады. X квадрат 25-ке 9 болса 34 болады. Так, кіші не тең қалу керек. Себепті x кіші не тең түбір астында 34 плюс минус шығады. Сіз мынаны алып былай шығарып кете бермейсіз. Себебі бізде анықталу облысы деген бар, түбірдің анықталу облысы. Оны мынаның түбір астындағы сан x квадрат минус 25 үлкен не тең болу керек 0-ден. Бұл уже мынаны шешесіз. X неше шығады? Бұдан үлкен не тең плюс минус 5 шығады. Сонда плюс минус 5 екі жауап, плюс минус түбір асты 34, тағы екі жауап. 4 жауапты сіз мұнда неге саласыз? Енді 34-ті мысалы қай жерден белгілеймін деп ойлауыңыз мүмкін. Оны жоқ деп есептейсіз. Мысалы түбір астында 36 тұрса, одан 6 шығарады. Яғни 34 деген сол 5-тен қандай сан? 5-тен асады, 6-ға сәл жетпейді. Значит, плюс 5-тен көп. Минус 5,8 деген сөз ол ең кішкентай. Мысалы минус 5, мысалы минус түбір астында 34 болатында, мұнда минус 5 болады. Мұнда плюс 5, мұнда түбір астында 34 плюс болады. Түсінікті ғой. Себебі мына екеуі артық. Енді қарайсыз, x квадратын алды оң, теріс, оң. Таң бар аралықтар қарайсыз, белгілей бересіз. Мысалы, мұнда кіші десе, кіші аралықты белгілеп шығасыз. Бұл уже түбірге қатыс. Енді теңсіздіктерге тән тағы бір қасиет бар. Ол теңсіздіктердің ауысуы. Мысалға, мынандай мысалдар, минус 2x,
минус 4 кіші 0-ден. Мысалы, плюс дейік. Не істейміз? Минус 2х қалдырасыз. Кіші плюс 4 мұнда минус 4 болып өтеді. Енді қараймыз. Х не істейміз? Минус 2-ні мұнда минусқа бөлеміз. Минус 4 бөлінген минус 2. Бірақ мұна яқтағы минус 2 мұна яққа ауысты ма? Көбейді. Мысалы, мұна минус 2 мұна яққа бөлінді. И бірде есептерде келеді. Мысалы, мұна х-тің қасында тұрған соң мұна яққа көбейту керек болады. Сол кезде не істейміз? Міндетті түрде мұнаны кері қарай алмастырып жібереміз. Автоматически. Егер былай болатын болса, мысалы, осылай тұрса, былай ауыстырамыз. Қалай қарап тұр? Мысалы, мұна біздің есепте былай қарап тұр еді, керісінше ауыстырдық. Ал есептің белгені былай тұрса, оны былай ауыстырамыз. Неге өткен тек мұна жақтағы таңба қараймыз. Егер минус сан болса, ол теңдің келесі бетіне көбейтілгенде не бөлгенде міндетті түрде теңсіздік ауысады. Тек минус сан болғанда. Және де ол х-тың қасында тұру керек. Мысалға, сіз 2х-ті бөлесіз минус 4-ке. Х тең болады нешеге? Минус 4 текке бөлесіз минус 2. Ештеңе өзгермейді. Себебі минус 4 ол мына жақта тұр. 2-ның оң жағында ештеңе жоқ. Бәрібір, яғни теңсіздіктердің ауысуы осыған байланысты. Енді келесі бізде соңғысы ол теңсіздіктер жүйесі. Теңсіздіктер жүйесін шешу үшін біз не істейміз? Так. Теңсіздіктер жүйесіне бір мысал алдық. Енді мына бөліктер түсінікті деп ойлаймын. Қарайық. 2х квадрат минус 25 үлкен 0-ден 3х минус 9 кішіне тең 9-дан. Теңсіздіктер жүйесі. Осыны шығару үшін не істейміз? Үстін жеке шешеміз. 2х квадрат минус 25 кіші 0-ден. Шешу үшін есеміз х квадрат. Минус 25 плюс 25 болып өтеді. Және көйділіп тұрған 2 мұнда бөлі болып өтеді. Х кішіне тең плюс минус түбір астында 25 бөлінген 2-ні есеміз. х квадрат болғаннан кейін түбір астына аламыз. 25 бөлінген 2 шықты. Енді мен мысалды сразу ала сағынан кейін бізде нақты сан шықпай тұр. Ал кітаптарда тест есептерінде нақты сан қып береді. Мынау шықты. Енді мынаған қараймыз. 3х минус 9 кішіне тең 0-ден дейді. Не істейміз? Х кішіне тең 9 мұнда өтеді, 3-ке бөлеміз. 3 шығады. Екеуін таптық. Енді істейміз? Енді екеуін қосып бір сан өсінде саламыз. Ең кішісі бізде минус 25 бөлінген 2 түбір астында. Енді мына жерде 3 үлкен ба жоқ, плюс 25 бөлінген 2 үлкен ба, соны қараймыз. 25 2 бөлсек 12, 3-тің квадрат 9. Яғни түбір асты 9 үлкен ба, түбір асты 12 үлкен ба деген сияқты. Бізде түбір асты 9 кіші болып қалады деген. Түбір асты 12 ең үсті жазылады. Енді қараймыз. Плюс минус түбір асты 2-ден х-ымыз қандай үлкен дейді. Так, мына 9-ды есептемей қуатырайық. Так, мында. Себебі бізде мұның өзінің жеке теңсіздігі бар екен. Х квадраттың алды қандай? 10. Плюс, минус, плюс. Белгілеп алдық. Енді қараймыз. 0-ден үлкен аралық. 0-ден үлкен аралық, плюс аралық. Так, мына аралықта бояймыз. Енді мұның өзін жеке салайық. 3. Х-ымыз қандай болды? 3-тен кіші мына аралық болды. 2. Мынау үстіңгі, мына санақ жүйесі үстінен шықты, мына санақ жүйесі астынан шықты. Енді екеуін қосып, бізде бір жауап, яғни бір санақ осындай қиылыстыруымыз керек. Жазып шығамыз. Минус 25 бөлінген 2, минус түбір астында 25 бөлінген 2, мына жерде 3, мына жерде минус түбір астында 25 бөлінген 2. Мен мына жерде 12 деп ала салыппын, түбір астында 25 бөлінген 2. Біз жаңа біріншіден естедік, 2-нің оң жағын боядық. Мынада да 2-нің оң жағын боямыз. Мынада да 2-нің оң жағын боямыз. 3-тен төмен қарай бояғанбыз, мына жерде де 3-тен төмен қарай боямыз. Бізде теңсіздіктер саны 2, яғни 2 рет қиылысқан жер бізде есептің жауабы болады. 2 рет қиылысқан жер минус шексіздіктен басталады. Яғни 2 рет қиылысып кетіп бара жатыр ғой. Және неше болады? Минус шексіздіктен минус 25 бөлінген 2-ге дейін. Түбір астында. Енді сонда мына бізде жауап болып есептелінді. Болды, осы жауап екеуіне де сәйкес келеді. Себебі мына ішінен кез келген алынған мән мынаған қойсақ та дұрыс болып шығады, мынаған қойсақ та дұрыс болып шығады екен. Яғни біз теңсіздіктер тақырыбының алғашқы ең негізгі бөлімдерін өттік. Бір-бір мысалы алу арқылы түсіндірдік. Осы мысалмен алып түсіндіру қалай болады екен, соны бір айтып жіберсеңіздер. Одан кейін енді күрделі теңсіздіктер келуі мүмкін. Енді оны дәл бұл жерде алып шығаратын болсақ, ол ұзақ уақыт алып кетеді. Өйткені теңсіздіктің түрі көп. Мына теңсіздік шығарғанмен сіз соны жаттап алғанмен басқа теңсіздік берсе шығара алмай қалуыңыз мүмкін. Жалпы теңсіздіктерге ортақ қасиеттерді осы сабақта үйреттік. Енді практика сабақ және тағы қосымша сабақтарда күрделі теңсіздіктер, есептер кездессе оны шығаратын боламыз.